Ал Улутауда сайлаушылардың 40% облыс орталығы Жезқазған қаласында дауыс береді. Елімізде халқы ең аз саналатын жаңа өңірдің тұрғындардың басым бөлігі металлургтер. Мысты өңірде саяси науқан қалай өтіп жатыр? Әріптесі Майжан Қуаш тарқатады. Бүгін Жезқазған қаласында 33 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Ал облыс бойынша олардың саны 134. Жалпы 140 мыңнан астам адам дауыс беруі тиіс. Достық үйінде сайлау ерекше ұйымдастырылған жергілікті әртістер би билеп, ән салып, сайлаушылардың көңіл күйін көтеруде. Ұлытаулықтар аймақтың болашағынан үлкен үміт күтетіндерін айтады. Жезқазғанда жаңа тұрғын үй салу, мыс, алтын өндірісін дамыту, жол жөндеу, сондай-ақ Жошы, Алашахан ордалары орналасқан Ұлытау ауданында туризмді дамыту жоспарда бар. Ұлытау облысы бұл жаңадан құрылып, енді ғана бой көтеріп жатқан облыс. Келешегіміз өте көп, үміт күтеміз. Әрбір кандидаттың сайлауалды бағдарламасымен бүгінгі күнде міне солардың еліміз үшін еңбек атқаратынына сенім білдіріп, бүгін сайлауға келіп отырмын. Айта кетейік, Ұлытау елімізде ең халқы аз аймақ. Мұнда небәрі 227 мың адам тұрады, ал кандидаттар саны 255. Мамандардың айтуынша, бұл өңірде саяси белсенділіктің жоғары екенін білдіреді. Көріп отырсыздар, оның ішінде дәрігерлер де бар, мұғалімдер де бар, металлургтар да бар. Бәріне осындай мүмкіндік беріп отыр. Сайлау таңертең сағат 7-де басталды. Келушілер саны әжептәуір уже өтіп кетті. Енді ешқандай заң бұзылшылық деген болып жатырған жоқ. Облыста 500 сайлаушының мүмкіндігі шектеулі. Сағип жандарға арнайы трафареттер дайындалды. Ал үйлерінен дауыс беретін тұрғындарға сайлау комиссиясының мүшелері арнайы жәшік апарды. Айжан Қуаш, Жанайдар Рақымжанов, Астана Таймс, Ұлытау облысынан.